Microsoft жүйесіндегі ақаудан кейін кейбір қауіпсіздік мәселесіне қатысты көп сұрақ туындады. Өткен айда болған келеңсіз жағдайдан әлемдік компаниялардың жұмысы уақытша тоқтап қалған еді. Әсіресе әуе тасымалдаушылар мен банктер біраз қиналды. Бұл ретте салаға жеткілікті мөлшерде ақша бөлінбейді деген пікірлер жиі айтылып жүр. Жалпы кейбір қауіпсіздік мәселесін қалай реттелмек? Толығырақ тілшіміз тарқатады. Киберқауіпсіздікке құйылатын қаржыны шығын емес, инвестиция деп қарау керек дейді сарапшылар. Өйткені деректердің көпшілікке мәлім болуының салдары зор. Мысалы, 2022 жылы одан 4,5 миллион доллардай шығын келген. Бұдан бөлек компаниялардың клиенттеріне өтемақысы, заңгерлерге төлейтін ақшасы, беделінің төмендеуі, айыппұлдар тағы бар. Сондықтан сарапшылар киберқауіпсіздікке мейлінше көп қаржы құюға шақырады. Биыл әлемде бұл салаға 200 миллиард доллардай ақша бөлінеді деп күтілуде. Ал 2 жылдан кейін көрсеткіш 300 миллиард доллардан асуы тиіс. Қазір әлемде туризм саласындағы кибер қылмыс көбейіп барады. Өйткені коронавирус пандемиясынан кейін сектордағы табыс артып келеді. Мысалы, былтыр түскен пайда жаһандық жалпы ішкі өнімнің 3%-на пара-пар болған. Қаскөйлердің салаға көз тігуі де осыдан дейді сарапшылар. Биыл 200-ден аса тиісті директор келген. Солардың 92%-ында әлеуметтік инженерия мен веб-қосымшалардың әлсіз болуы себеп. Жаһандық деңгейде қауіп-қатердің күшейіп келе жатқанын жақсы түсінген Microsoft компаниясы енді қызметкерлерін бағалаудың жаңа жүйесін енгізуді көздеп отыр. Жұмысшының киберқауіпсіздікке қосқан үлесіне қарай оны ақшалай ынталандырады. Кейінгі уақытта технологиялық алпауыттың жұмысына қатысты сын көп айтылып жүр. Былтыр жазда қытайлық хакерлер Outlook электрондық поштасының жазбаларына қол жеткізген. Жыл басында компаниядағы топ-менеджерлердің поштасы көпшілікке мәлім болды. Ал өткен айдағы жаһандық ақаудан кейін тіптен америкалық алпауыттың киберқауіпсіздігіне қатысты сұрақ көбейді.